Мамандықтың жаманы жоқ. Ғайыспен айналыссаң да, бар ынтаңды салып, жан тәніңмен беріле жұмыс істеудің керек, дейді теріскейлік Оралбек Балғабаев. 30 жылдан бері зауытта токір болып еңбек етіп келе жатқан ардагер осы салаға бет бұрған жастарға білгенін үйретіп, тәлімгер болып жүр. Оралбек Балғабаевтың еңбек туралы өз пәлсапасы бар. Жұмысың өзіңе ұнаса, саған рахат сыйлайды. Екіншіден, еткен еңбегін сәйкесінше бағалануы тиіс, дейді. Бірақ станокты жұмсақ креслаға айырбастағысы жоқ. Не сиқыры бар екенін кім білсін? Алғашында саналуан детальдар жону біртүрлі қызық болып көрінді. Бірте-бірте осы қондырғы мені мүлдем уысынан шығармай арбап алды, деп қалжыңдайды. Аянбай еңбек етуі керек. Екіншіден, бұл жұмыс өзін ұнап тұруға тиіс. Үшіншіден, бұл жұмыс пайда алып келуі тиіс. Орыстар айтады ғой, испат палки. Ол жұмыс емес, өмір де емес ол. Жай, уақыт өткізу. Оралбектің тындырымды тірліктерімен өз ісіне деген ұқыптылығын кәсіпорын басшылығы өзгелерге үлгі өнеге етіп айтудан жалыққан емес. Оның тәлімгерлік қамқорларының шапағатын жастар ғана емес, өз қатарлары да көріп жүр. Оралбек ұдайы шеберлігін жетілдіріп отырады, білсем, үйренсем деп тұрады. Кезгелген тапсырмаға байыппен қарайды, күнделікті жұмысым деп қана қарамайды. Мынаны былай істесек, мынаны былай дайындасақ, деп өз пікірін білдіріп отырады. Жаңа қондырғылар заман талабы. Қуатты озық техника еңбек өнімділігін арттырады. Оралбек бұл станоктарды да меңгеріп, қыр-сырын танып біліп алған. Мынау детальді жай станокта маған 2 сағат уақыт керек жұмыс істеп бітіруге. А бұл станоктарда шамасы 41-42 минут. Содан санаңыз, точность обработкасы 1 переустановка. А ол, значит, биениесі жоқ, бір нәрсесі жоқ. Бір станокта фрезеровка, токарка, зачистка, шлифовка, нарезание резьбы. Түгел бір станокта істелінді. Без переустановки. Значит, точность керемет болады. Оралбек Балғабаевтың зауыт табалдырығын аттағанына талай жылдың жүзі болды. Бозбала кезінен бастаған тірлігінен бір сәтке де қол үзген емес. Бүгінде жасы 50-ге таяп қалса да, осы саланы таңдағанына еш өкінбейді. Темірді ағашша жонып, түрлі бұйым жасаудан жаны жадырап, ерекше бір шабыт алады. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, Ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.